мемлекет жұмыссыз жүрген, бірақ өз ісін ашқысы келетін адамды қолтығынан демейді. Осыдан бір ай бұрын ірі қара малды бордақылау бағдарламасы аясында несие алған Абылай Қожабеков бүгінде төрт түлігін көбейтіп жан бағып отыр. Кәсіпкердің ендігі мақсаты ауыл тұрғындарын ет өнімдерімен қамтамасыз ету. Ерінбей еңбек еткен адамның ойлағаны орындалып, жағдайы оңалады. Бұл өмірлік қағида. Жұмыссызбын деп жақсылардан жәрдем тосып, уақыт өткізу ол өзіңді жалқаулыққа жеткізу, дейді төлебейлік кәсіпкер Абылай Қожабеков. Бұл алғашқы кезде малымның барлығын сатып, сойып, ақша жасап, осы қораларды дайындап алдым алдымен. Бұл қораны дайындау үшін көп жерлерге бардым. Соның ішінде Қарабұлаққа барып, өзбек балдардың жасап жатқан тірліктерімен таныстым. Әр малға қанша уақытта, қай уақытта, қаншадан жем, шөп беруін сұрадым, үйрендім. Кәсіпкерді Максимум инвестициялық орталығы қаржыландырған. Жауапкершілік шектеулі серіктестік 10 миллион теңгені 5 жылға алып берген. Оны шаруа 7% өсіммен қайтарады. Жаңа іске бел шешіп кіріскен Абылай Қожабеков екі адамды жұмыспен қамтып үлгерді. Осылайша әрі қара малды бордақылау бағдарламасының шарапатын көріп отыр. Бұл бағдарламаның көмегі өте үлкен. Өте жақсы біз сияқтыларға. Болмаса 3 жыл болып өдес қораны дайындап алып, малға қаражат таппай жүргім. Соның барлығын бір дестен 10 миллион тигеннен кейін соны дереу игеруге кірістік. Малға беретін жем шөбін де өзі дайындайды. Бір айдың ішінде саулықтары 15-20 келі салмақ қосыпты. Жуырда ауылдан мал соятын бекет ашылатын көрінеді. Сол жерге ет өткізуді жоспарлап отыр. Төлебей ауданнан Камила Мауленқызы, Арайлым Байниязова, Нұршан Байқұлсейітов.